Қызметкерлерді алам жұмысқа, бірақ не үшін кетіп қалады, қайта текучка көп болды менде. Бірінші күннен бастап төлеген ақшамыз 100% ақталды деген сондай өзіме шешім қабылдадым ша. Мен аты жөнім Сүлейменов Еділ Берікұлы, 1984 жылы туған, Шығыс Қазақстан облысынан. 2020 жылдан бастап кәсіпке келдік. Енді қазіргі уақытта жасап жатқан 3D полиг өндірісін ашу 25 қызметкер бар. Ең басында Бепро жобасын 2023 жылы оқыдым. Оқу себебім жұмысшыларым кете берді. Жұмысшыларды жұмысқа аламын. Біраз уақыт жұмыс істейді, кетіп қалады. Біраз уақыт жұмыс істейді, кетіп қалады. Соның себебін іздей бастадым. Жұмыс дұрыс қойылмай, жүйелі болмай жатқан өзіме сезіле бастады. Сондықтан жаңағындай қалай жүйелесем болады деген сұрақтардың шешімін табу үшін оқудым. Ең басында оқудың алдында біз ойын ойнадық қой, Бепро гейм деген. Сол ойынды ойнадық. Сол ойынды ойнаған кезде уже мен түсіне бастадым, дұрыс бағытта келіп жатқанды. Неге дегенде, уже ойында да көрініп тұрады, қалай жаңағыдай басқару керек, қалай қызметкерлермен жұмыс істеу керек деген сияқты. Сол одан кейін оқу барысында ондай өзімде жеке ондай неме болған жоқ, сенімсіздік. Анау бірінші күннен бастап төлеген ақшам өзім сол 100% ақталды деген сондай өзіме шешім қабылдадым ша. Бізде осы жер Автомас компаниясының бек-офисі. Алдарыңызда маркетинг бөлімі, қаржы бөлімі, отдел производства бөлімдердің бәрі осыларда отырады. Өз жұмыстарын жасап отыр. Мынау біздің Автомас компаниясының магазині. Основном біз авточехолдар, машиналарға 3D, 10D поликтар сатамыз. Осылайынан машинаның поликтары бәрі упаковать етіледі. Қазақстанның кез келген қалаларына, барлығына доставкамен жеткізіп береміз. Клиенттердің бәрін осы жерде қабылдаймыз. Бұл жерде қазір 4 менеджер жұмыс істейді. Келесі магазинде 6 менеджер жұмыс істейді. Негізі енді жаңағы оқудың барысында сату бөлімін дамытпай тұрып, цех ашам деген ойым болған. Оқудың барысында уже түсіндім, ол дұрыс емес екенін. Бірінші сату бөлімін дамыту керек, постоянный клиенттар болу керек деген сияқты. Сұраныс жоғарылағаннан кейін барып жаңағыдай цех ашу деген сияқты. Соны шештім бірінші. Бепроны басқа курстарын мен өзім бірталай курстарды өттім. Негізі салыстырған кезде маған ең ұнағаны түсіндіретін қызметкерлердің досконально түсіндіріп, түсінбеген жерлерін қайтадан басынан бастап түсіндіріп, каждый сабақтан кейін тестерін алып отырады, қаншалық түсіндің, қаншалық түсінген жоқсың деп. 2023-те оқымай тұрған кезде мүлдем бәрі басқа болды. Адам өзін бірінші басқару керек дегенді басқа жерде естімеппін ше. Сіздерден естіген кезде уже түсінікті болды ғой. Бірінші адам өзін басқарады, потом только басқа адамдарға жүйелі басқара алатыны. Сол оқымай тұрып, менде 3 сотрудник болды. 2 менеджер по продажам и біреу производственник, установщик. Одан бері енді уже әр бөлімде бастықтарға, замдарға, оның ішінде старшыларына бөлуді біле бастадық. Компанияның қаңқасын құра бастадық. Каждый қызметкердің ЦКП-сы, отделдің ЦКП-сы, потом уже компанияның ЦКП-сын құра бастадық. Клиентті өзімізден өткізу жылдамдығымыз көбейді ғой, 10 еселенді десек болады. Неге дегенде біз бұрын 2 менеджермен 20-30 сұрағымызды ғана үлгеріп обслужить ететінбіз. Қазіргі уақытта уже бізге күніне 200-300 адам жазады. Мынау біздің Автомас компаниясының цехы. Қазіргі цехымызда өзіңіздеріңіз көріп тұрғандай 6 машинка жұмыс істеп тұр. 3D, 5D, 10D поликтарын тігеміз. Тапсырыстардың барлығын Қазақстанның кез келген ауыл аймағының барлығына басынан бастап тапсырыс қабылдағаннан тапсырысты жеткізуге шейін мойнымызға аламыз. Цехта бізде стыковочный бөлім бар, потом окантовочный бөлім бар, резко бөлімі бар. 3 направлениямен жұмыс істейді. Цехтың жалпы өзінен обороты 45-50-50-ге шейін нетеді. Жалпы қазір уақытта 30-35 шамасында шығарып атырмыз, өндіріп шығарып. Негізі осы цехты Бепро курсын оқып,
Одан кейін осылай жалпы бірінші бір машинкадан бастадық. Қазір уақытта 6 машинкамыз бар. Сонан кейін үлкен, қазір тағы көресіздер, үлкен станогымыз бар. Мына өздеріңіз көріп тұрғаныңыздар, мына Автомакс компаниясының жаңағы лекал кесетін үлкен мынада чупу станок. Бұл станок негізі сайтымыз бар, өзіміздің жеке сол сайтымызда әр машинаның лекалдары бар. Клиент бізге жазғаннан бастап лекал осы жерден тексеріледі. Нақты лекал бар болатын болса, осы станокқа жаңағыдай сигнал келіп түседі, оператор жібереді. Полный лазерный станок кесіліп, полный оцифрованный, жаңағы клиенттен келгеннен клиент қолына алғанға шейін бүкіл жұмыстарымыздың барлығы жүйелі түрде компьютермен және Google Sheets таблицасымен қадағаланып реттеліп отырады барлығы. Көп өздерінің кәсіпкерім дейді, бірақ кәсіпкермен көп нәрсені шатастырады екен. Өзім солайынан болдым, например. Бипро жобасын оқығаннан кейін кәсіп деген нағыз компания деп кейбір кісілер айтады да, компания деген ол не екенін білмейді негізі. Ал мына сабақтың бәрін оқығаннан кейін каждый әр компанияға сырттай қарасам да, например, қандай бөлімдері бар, кім басқарып жатыр, қаншалықты жұмыстардың бәрін анализ жасай аласың, кез келген компанияның қаншалықты болашағы бар екенін, пайдалы компания екенін бәрін саралауға және көмектесуге үлкен көмектеседі деп ойлаймын. Құрметті кәсіпкерлер, кәсіптеріңізді масштабтай алмай, или масштабтаудың бір жақсы бір әдістерін іздеп жүретін болсаңыздар, Бипро жобасын оқуға ұсынам. Өйткені өзімде осыдан 2023 жылы қызметкерлерді алам жұмысқа, бірақ не үшін кетіп қалады, қайта текучка көп болды менде. Онымен де басқа қандай қағаздар болу керек отделда, қандай құжаттармен жұмыс істеу керек, сол секілді проблемалардың қай жағынан дұрыс бастап, қай жағынан аяқтау керек екенін білмедім негізі. Қандай филиалдарды қай кезде ашу керек, қандай нақты отделдардан бастап кәсіпті бастау керек деген сияқты проблемалардың алдын алғыңыз келсе, Бипро жобасын оқуға ұсынам. Нақты үлкен өзгерістерге жететіндеріңізге уәде беремін.